Әлемдік сериядағы 12 спектакль болады, сол 12 спектакльдің ішінде кірдік. 86 дегенде бір ең 30 жыл дегенде ашық көрсетілген қойылым болды да. Қазір театр бір өлместің күнін көріп атқан сияқты деп ойлаймын мен ойымша. Ассаламу алейкум, қадірлі телекөрермендер. Эфирде жарты сағат Жанар Өкпен бағдарламасы. Бүгінгі студия қонағы, бүгінгі театр өнеріне жаңа тыныс алып келген жас есім. Бірнеше қойылымдарымен аз уақыттың ішінде көпшіліктің көзайымына бөленген мәдениет және спорт министрлігі ұйымдастырған Ұмай республикалық байқаудың үздік режиссері жеңімпазы атанған Құлагер, Алтайда ауған ел атты пьесаларды сахналаған Фархат Молдағалиев. Фархат, қош келдің студияға. Осы жарты сағат көлемінде бүгінгі театрдың тыныс тіршілігі, күнгей теріскейі, артықшылығы мен кемшіліктері туралы өзіңмен сөз қозғайтын болатынбыз. Енді бірінші сұрақ, жалпы мен өзімде куә болдым. Құлагер спектаклі енді біздің бүгінгі театр өнеріне үлкен тыныс алып келді. Жақында ғана осы қойылыммен сіздер шетелге, нақты айтқанда Ресей Федерациясына арнайы сапарлап барып қайттыңыздар. Әңгімемізді осыдан бастасақ. Құлагер спектаклі әлемге әйгілі Чехов фестиваліне қатысты. Чехов фестиваліне бұдан бұрын Қазақстан еш уақытта қатыспаған және де қанша жыл болды мысалға қатысамыз деп талпынып жүргенімізге менің өзімнің жеке 5-6 жыл арманым болған фестиваль болды. Енді фестиваль көп болады ғой, бірақ соның ішінде де бұл жаңағы киногерлер үшін Оскарға бару, Канға бару қандай болса, спортшылар үшін Олимпиадаға қатысу қандай болса, бұл біз үшін, театр әлемі үшін фестиваль. 30 жылдық тарихында біздің театр, 56 театрымыз бар, мемлекеттік жалпы, оның сыртында жекеменшік театрлар бар. Соның ішінде бірде бір театр осыған дейін бұл байқауға қатыспаған. Бұл байқауға Қазақстаннан біз бірінші болып, 55-ші мемлекет болып тіркелдік. Құлагерді көргеннен кейін бізді келесі фестивальға конкурссыз тағы да шақырды. Сондықтан енді ол жерде бұл былай ғой, әлемге әйгілі Питер Брук, Робер Лепаж, жаңағы Даниэль де Фонси Паска де сияқты әлемге әйгілі режиссерлар, жаңағы Чаплиннің немерелері Аурелия, Джеймс Тери, солардың кәдімгі жылда қатысатын фестиваль болған. Бұлар да сол Москваға, Мәскеуге әкеп көрсетіп отқан. Енді Мәскеу театрдың отаны да, америкалықтар да театрларын Мәскеуге әкелгісі келеді. Канадада Мәскеуге әкелгісі келеді. Еуропада өздерінің ең үздік қойылымдарын Мәскеуге апарғысы келеді. Өйткені ол жерде көрермен, талғам, жалпы театрдың бүкіл Еуропаның, әлемнің, Американың мықты режиссерларының барлығының школасы Мәскеуге оқып, содан өздеріне апарған ғой. Сондықтан енді мен ойлаймын, бұл біз үшін үлкен бір жеңіс болды. Мен өзім шын сездім. Соны баяғыда мен айтып отырмын да, ең бір шығысы сол Массоветтің сахнасында Джеймс Терин спектаклін көріп отырып, өзім ең алғаш жаңағы режиссураға қадам басқан кезім ғой, 2017 жылдары. Сонда барып Джеймс Терин спектаклін көрдім, Массовет сахнасының 4-ші балконынан көріп тұрмын да. Сонда халықтың ана көрерменнің қошеметі мәскеулік көрермен 15-20 минут жаңағы шапалақ соғып жібермейді да. Сондай бір момент болды. Соны бүйтіп өзім ия Алла тағала деймін да, осы фестивальға, осы сахнада өзімді спектаклімді көрсетіп көрсетуге нәсіп етші деп сөйтіп айтқан болатын. 2017 жылы сол арман жүзеге асып, соны өзіміз репетиция жасап жатырмыз. Соны өзімізге де сондай тура сондай үлкен қошемет болған кезде жаңағы өзім 4-ші балконға қарап қойып шынымен де сол жерде керемет бір сезімдер болды. Құлагердің астарындағы жатқан біздің алаш арыстары жайлы айтқан ойымыздың барлығын енді ол Чехов фестивалінің көрермендері деген олар дамыған көрермен, деңгейі жоғары, талғамы жоғары көрермен ғой. Сонда келіп ана кісілер айтып отыр ғой, түсіндік дейді да, репрессия туралы екен дейді. Бірақ қандай ақындардың өлі несі деп жаңағы айтып отыр ғой. Сондықтан сол біздің ең басты жеңісіміз болды. Сондықтан бұл спектакль, бұл фестивальдан кейін енді жаңағы әлемдік деңгейдегі тағы да үлкен нелерге шақыртулар болып жатыр. Бұл жерде мынандай дүние бар да, әлемдік серия деген бар. Сосын жаңағындай кіші сахналарда ойналатын спектакльдер болады. Біз
әлемдік сериядағы 12 спектакль болады, сол 12 спектакльдің ішінде кірдік. Соңынан мәскеулік көрерменмен бізде кездесу болды. Ол кездесуге ылғи спектакльдерден кейін 30-40 адам, 80 адам, 120 адам максимум солай ғана қалады екен әр елде. Ал біздің құлагерді көргеннен кейін ана жерде 350 ма 300 адамдай қалды ғой. Құлагер Москваның сахнасында қазақ тілінде сахналанды. Қазақ тілінде сахналанды. Фақат жалпы бұл енді біздегі режиссура дейтін өте нәзікте жолы тар өнер ғой. Соңғы жылдарда біздің режиссерлардың мектебі де солғындана бастады. Аға буын мен кейінгі буынның арасындағы бір байланыстар толық деңгейде жолға қойылмай қалды. Енді алдыңғы буынның өзі дегенде өзінде Әубәкір Рахимовтар, одан кейінгі марқұм қайтыс болып кетті, Қайрат Сүгірбековтер, сол кезең-кезеңімен бір Болат Атабаев марқұм, осындай бір театрда жарқ ете қалған сондай тұлғалар болды. Кейінгі толқын жоқ емес, бар, бірақ дәл сен секілді бір сәтте бір ғана спектакльмен елдің шешпеншілігіне бөлінген өте сирек болды. Сондықтан бұл құлагер жеке бір шеберлігіңді көрсететін туынды. Жалпы осы сен жеке режиссер ретінде қалыптасуыңа немесе бір бағдаршам болуға белгілі бір тұлға немесе белгілі бір мектепке қатысты айта аласың ба сен өзің? Бұл ең бірінші ойлаймын бәрібір режиссердің қойылған спектакльдер бәрібір азаматтық позициясына байланысты деп ойлаймын. Баяғыда менің ұстазым мамам Байсеркеұлы айтып жүрді, режиссерде азаматтық позиция болу керек, онсыз қиындау деп. Сондықтан енді ол жаңа құлагер болсын, Алтайдан ауған ел болсын, 86 болсын, 37 болсын, қара көз болсын, бұның барлығы ұлттық деңгейдегі жаңағы дүниелер ғой, бұның барлығы біздің азаматтық позициямызды білдіреді деп ойлаймын. Жалпы бұл енді мен ойлаймын ауылдан басталған бір бастап алған бір дүниелер кездесіп жатады кейбір кезде. Бір жағынан ұстазымыз да, ұстазыңыз Маман Байсеркенов қой. Менің ұстазым Маман Байсеркенұлы, бірақ Маман Байсеркенұлыдан кейін де мен мысалға шетелде тәжірибеден өткен мәселе. Жаңағы Владимир Панков, Барзуа Абдыразаков, жаңағы Римас Туминастарды өзіме ұстаз тұтамын. Сол кісілердің барлық мектептерінің барлығын көріп өстік, тыңдап өстік. Жалпы сенің режиссерлық шешімдерің, жалпы жаңа өзің айтқандай, азаматтық ұстаныммен қатар ұлттық мақсат мұраттарға негізделгені байқалады. Енді сен тәуелсіздік дәуірінде қалыптасқан тұлғасың. Біраз уақыт мына Солтүстік Қазақстан облысында театрда жұмыс істедің. Ол кезде есімің Бұхараға толық жетіңкіремей жатты. Өйткені оған себеп те бар шығар. Сен Алматыға келіп, Алматыға сахналағаннан кейін барып есімің шықты. Сонда бір аймақтық театрлар мен орталықтағы театрлардың арасалмағындағы шығармашылық немесе басқа да қандай бір ілгерінді кейінді күнге теріскейлі бір бағыттар бар ма? Өңірдегі аймақтардағы театр туралы не айтуға болады? Аймақтағы театрлар туралы мен енді өзім сол жерде 5 жылда жұмыс істедім ғой. Аймақтағы театр, сол Сәбит Мұқанов театры, мен айтам, ол менің өмірімдегі ең үлкен лаборатория, ең үлкен білім берген, білім алған жерім сол деп ойлаймын. Сондықтан сол театр ерекше ыстық, әлі күнге дейін жаңағы сахнасын сағынып тұрмын. Сол жақта жүріп те біз театр әлемінде дүрсілкіндіріп, сондай жақсы бірде кездерді бастан кешірдік. Бірақ бәрібір мен ойлаймын, орталықтың арты орталық екеніне көзім жетті. Мен көпке дейін келісім бермей жүрдім. Азамат Сатыпалды ағамыз құлагерді қойып мен кетіп қалдым қайтан. Содан қайта-қайта шақырып-шақырып мен келіспей кетіп қалғам негізінде. Содан бірақ біраз уақыттан кейін, барғаннан кейін жаңа актерлармен жұмыс жасап қалғаннан кейін осы жақтағы актерларды бір ойлай бастадым, сағына бастадым. Бір ерекше процесс, құлагердің процесі керемет болды, мен ойлаймын. Жалпы бәріне себеп, басқа спектакль қойсам, қайтып келмес едім деп ойлаймын. А құлагерді қойғаннан кейін маған сол құлагердің несімен қайтып келуге тура келді. Сөйтіп келіп, Алматыдағы жұмысымыз басталып кетті. Қазір енді үлкен дүниелер жасалынып жатыр. Мен ойлаймын, бір жағынан облыстық театрлардың барлығы әкімдіктерге қарайды ғой. Әкімдіктерге қарайды, жергілікті атқарушы билікке қарағаннан кейін ол жердегі барлық адамдар оны біле бермейді, театрға түсіне бермейді. Оған бір заводқа қараған сияқты қарайды да. А бұл енді орталық театрлар, бұлар мәдениет министрлігі деген дүниеге қарайды да. Бұнда бір үлкен адамдар біледі, бұл қайда бару керек, Чех фестиваліне бару керек болса мысалы жаңағы сияқты, басқа да жерлерге бару, басқа бір дүниелер жасау керек болса, бұл бәрібір халықтың да сұранысы ерекше деген сияқты. Алматы бәрібір енді
Алматы өлкө мәдениеттің рухани орталықтан бұл енді уақыт келе өзгереді деп ойлаймын. Мен ойымша негізінде облыстық театрлар болсын, барлық театрлар басқарылса, бір жерден жаңағындай жүргізілсе жұмысы. Бір құрылтайшылыққа бағытталған әңгіме ғой. Жаңағы сондықтан мен ойлаймын, ол кезде дүние басқаша болады деп ойлаймын. Алматы енді азаттықтың алтын бесігі, бәріміздің Әр бір қазақтың жүрегіндегі тұмар қала бұл Алматы. Алматының жаңа сен айтпақшы, Мәскеудегі Чехов байқауына келген көрермендердің талғамы қандай бек болса, Алматының да көрермендердің талғамы өте жоғары. Иә. Оларда сұраныс, талап тілек бір қуанышты жағдай. Қазір соңғы уақыттарда енді бұрын өте қиын болған театрдан көрермен алыстап кеткен, қазір Әуезов театрына да осы жастар театры болсын, немістердің театры бар, ұйғыр театры бар, солған қазір көрермендер оралып қазір тіпті билет таба алмайтын жағдайларға жетіп жатқан кезеңдер бар. Оны бұл енді біздің театр өнерінің кішкене ел халықтың кішкене руханиятқа қайтып оралуы. Мен бір нәрсе ойыма оралады. Сен солтүстік Қазақстан облыстық Совет Мұқанов театрында істеп жүрген кезде Алматыға репертуармен келдіңдер. Желтоқсан оқиғасына байланысты сен шығарма алып келдің. Мен ол тіпті сол желтоқсан оқиғасына қатысты 86 иә 86 соны қоятын осы Алматыдан сендер сахна таппай сөйткен кезде мен жаным былай күйзелді. Сіздер барып осы жастар театрының артындағы бір көне қойманың ішіне қойдыңыздар. Мен барып қарадым. Өте артық декорация жоқ. Тек қана актерлардың шеберлігімен. Сонда мен өңірлердегі мына театр актерларының шынайылығы ойнаудағы. Бұл формализмге немесе белгілі бір планкаға түсіп қалған емес, бір еркіндік бар екен. Мен өңірлердегі енді кішкене актерлардың өзінің ұштау бағытында да бір артықшылықтарын айтқым келеді. Азғантай ғана көрермен отырып қарадық қойманың ішінде өте, бірақ шын мәнінде менің жүрегіме көп жағдайда жетті, жанымды жылатты. Осы туралы аз кем ғана айтып өтсең осы. 86 тақырып біз 2017 жылы бастап, содан бастап мен әлі ауырдым, ол тақырып мен әлі жабылған да жоқ. Сол кезде біз жасап көргенбіз жігіттермен өзіміздің лаборатория құрып өзімізге жастар. Сонда 86 деген спектакль жасадық. Ол шынымен де осы жаққа біз гастрольмен келген кезде Мүсіреп театрының артындағы декоративный цех дейді, декорация жасайтын жерлер. Сол жерге ойнадық. Содан кейін өзім сол кезде айтқан болатын, мына жер негізі кереметтей бір малый залға сұранып тұрған жер екен деп, кетіп басқа театрда істеймін ғой, айтып кеткен болатын. Бірақ енді соны қайтып келіп осы Мүсіреп театрына келгенде қазір сол жер малый зал ретінде жұмыс істеп тұр бізде. Мүсіреп театрында. Сол қазір 86 спектаклі бұл таза біздің жаңағы деректерге сүйеніп отырып, жаңағындай 86 дегенде бір ең 30 жыл дегенде ашық көрсетілген қойылым болды да. Кісі өлімі болған туралы да барлығы, бірақ пластика арқылы жеткізілген. Бірақ ол жерде рух бар ең бастысы, ол жерде көз бар. Ол жерде сол жаңағы жанталас бар 86 жылғы. Сол жанталаспен жасадық. 3-4 рет Петропавлда ойналды, 1-2 рет тоқтап қалды. Жаңағы болды. Бірақ үлкен сахнаға шыққан жоқ қой. Үлкен сахнаға шыққан жоқ. Сосын Алматыда Мүсіреп театрының сол залында бір ойнадық, Әуезов театрының малый залында бір ойнадық. Сонымен бір Румынияда бір рет ойнадық. Румынияға шақыртып, фестивальға көріп бізді осы Алматыдан. Фестивальға шақырды. Но біздің та көтеріліске қатты ұқсайды деп. Латвиядан шақырды, мынау біз туралы дейді. Барлығы таңғалады да, грузиндер көріп айтады, мынау біздің көтеріліс туралы. Отарлыққа қарсы әр елде де сондай болды ғой. Әр елде де болған ғой, бірақ енді сондықтан ең бәрібір бастауы Қазақстанда басталғаннан кейін бұл енді ерекше. Соны биыл енді қайтадан жаңағы тәуелсіз театрымыз бар, құрылған Еркебұлан Дайыров, жаңағы Асан Мажит бар, үшеуміз бірігіп жаңағы бастаған Шам театры. Сол Шам театрына осы қазан қараша айларында сол 86-ның жаңартылған вариантта үлкен деңгейде, үлкен ауқымда жасайын деп жатырмыз. Алматы болғаннан кейін 1-86 жайында спектакль бұл қалада жүріп тұру керек деп ойлаймын. Қазір енді біз тәуелсіз мемлекет, біз ешқандай цензура жоқ, жастар тарихты білу керек деп ойлаймыз. Мен түсінігімде жалпы белгілі бір автордың шығармасы емес 86. Бұл жаңа әртүрлі хроникалық деректер жинақтап отырып, инсценировка солай жасалды, солай ғой? Иә, хроникалық деректер жинақтап отырып, мынандай жағдай болған дейді. Мысалы, қыздарды мұзға отырғызып қою сахнасы дейміз, содан түсейді. Ештеңеміз жоқ, қолымызда ешқандай қағаз жоқ.
Bırak 86'ını koyğumuz gerek deyip, ana aktörlerle ben tüsündürüp bedim. Bunan da bol jağdaylar boğun, anan da jağdaylar. Sonra barlığı dayın. Al en ne isteyemiz deyken kese, kolumuz eşkende kağı yok. Kettik sahnağa deyip, sütü basılıp kettik. Solay basılıp kettik. Kettik sahnağa, sahnada basılıp. Jalp, Farhat, bugünkü teatr aleminde kanday problem var? Birinci, memleket tarafından ülkün dengeyde teatrğa köngül bölünbey. Ол жанагындай қазір театр бір өлместің күнін көріп атқан сияқты деп ойлаймын мен ойымша. Біздің мен бір-екі жанагындай нелерде болдым. Мынау мемлекет деңгейде өткізілетін үлкен мерекелерге арналған концерттердің бір күндік концерттерді дейш. Бір күндік концерттердің, бір күндік жиналыстардың өткізілетін қаржысы біздің театрдың bizim tiyatrolardan bir aylık deniz tipte bir aylık emes yıldık mı 5 yıllık 4 yıllık nesi o budget budget o bulaş çıkanda ben solay hesapladım ben solay gördüm ütkünü biz jantalasıp tırnektep jürüp bulay siz kazırgı bolup atkan kulak yer siyaqtı махабат қызық молжылдар сияқты болмаған балалық шақ сияқты үлкен жаңағы үлкен деңгейдегі 37 сияқты жаңағы 86 сияқты біздің спектакльдердің сіз қанша суммаға жасады деп сұрасаңыз егер сіз менен сіз шошисіз 86-ны мен былай айтайыншы 250 мың теңгеге сол кезде 86 деген тақырыпқа ақша бөлетін жер таппай қалған кезіміз болды жағдайлар болды иә көп деген қанша есікті қақтық қаншама адамдарға звондадық масқара күй кешкен мен сол кезде білет шығарсыз Петропавлда солтүстік қазақстанда енді жомарт деген жомарт, ағамыз бар омар иә жомарт аға сонда мен естіген ғой елжанды азамат қой сонда қиналып жүргенімді естіген ғой сонда бір күні қай жердесің Фархат мен театрдамын есік алдыңа шықшы деп жаңағы шықсам жаңағы біраз екеуміз әңгімелесіп отырып ананы айттық мынаны айттық абай туралы айттық сөйтіп отырды да жаңағы қолыма бір конверт берді да қиналып жатсаң мынаны бірдеңеге жарат деп кішігірім болса да деп соның өзі бізге қаншама мотив сол күннің ертеңінде бастап кеттік қой жаңағы 86-ны жомарт мырза кейін өзі де келіп көрген шығар сол қойылымды көрді енді жомарт солтүстіктегі мына теріскейдегі бір елдің ық жағында жүрген азамат қой жақсы білеміз елімізде қазір 54-56 театр бар енді оның ішінде 9 театр ғана мына министрлікке қарайды қалғандары өңірлердегі театрлар күні кешеге дейін сол театрлар туралы әшірбек сығай көрнекті театр сыншысы марқұм қайтыс болып кетті сол кісі дүркін дүркін жазып жүрді қазір театр сыны туралы қазір өте кешеуілдеп кенже қалып кетті осы біздің осы театр әлеміндегі сахналанып жатқан шығармаларға қатысты пікірлерін білдіретін мынау сыни еңбектер жазып жүрген азаматтар туралы не айтар едің қазір барлығы жазады ғой журналистер де жазып жатыр кейбір кезде мысалға қарапайым адамның өзі де театр туралы ерекше пікір айтып жүр кетеді иә ерекше пікірлер әлеуметтік желілерде әлеуметтік желіден мысалға мықты пікірлер жазатын спектакль жақсы талдайтын азаматтар бар ол жағынан енді мен ойлаймын көбі жаңағындай біз жоқ деп жоқ дегенге жаңағы неміз ғой мысалға әшірбек сығайдан кейін театр сынды жоқ деп те кейбір кезде қабылдайтын адамдар бар үзілді кесілді пікір үзілді кесілді пікір айтылатын мысалға ол олай емес мысалға қазір жаңа толқын келіп жатыр жас сыншылар бар өте жаңағы спектакльді жаңағы театрдың ішінде жүріп айналысып жүрген адамдар бар мысалға театрдың кухнясын көріп жүріп айналысып жүрген адам жансая бейбіт деген қыздар бар мысалға өте үлкен мирас әбіл бар мысалға өте мықты біз режиссерлармен РДС деген бір үлкен жоба жасадық режиссер драматург старт деп соның жемісін көріп жатырмыз қазір сонда режиссерлар жас режиссерлар мен жас драматургтарды бір жерде басын қосып жатырмыз да соны басын қосып айтамыз ең бірінші қосылғанда оларға айттық та бұлар жас драматургтар жаңа жазып жатқан біз жас режиссерлармыз бұлар бізден басқа ешкімге керек емес театр музейге айналып кетпеу керек деген бір пікір айтыпсың жалпы осыны кішкене кеңірек таратып айтасың ба біз бір орында тұрып қалмауымыз керек бізде қан алмасу болып тұру керек деп ойлаймын мысалға сырттан да режиссерлар келіп өзінің школаларын көрсету керек мысалға қазіргі мақсат енді бізде мынандай болып жатыр да
енді әлемдік деңгейдегі үлкен режиссерларды шақыртып, соларға спектакль қойғызу арқылы мына жақта өзіміздің жас режиссерларды соларға көмекші етіп, көрсетіп, солардың сабақтарын алып қалуға мүмкіндік жасау. Мен өзім ойлаймын, мен талай режиссерлардың сол репетицияларында отырып, талай әлемдік деңгейдегі үлкен режиссерлардың, мықты режиссерлардың репетицияларын көріп отырып, содан өзіме бір үлкен бір не алдым, тәжірибе алдым. Бірақ сен айналып келгенде сен оларды қайталамайсың. Сен олардың орыс болсын, олар жаңағы литовец болсын, жаңағы американдық болсын, сен олардың несін көріп отырасың, бірақ сенің өзіңнің қазақша мышлениең, дүние қалыптасып отырады. Мысалға жаңағы Панковтың саунд драма деген жанры, біз сол жанрды алып, сол жанрмен жұмыс жасап, жаңағы құлагерлерді қойдық қой. Сонда қайтадан біз орыстарға сол саундрам өздерінің жанрында қазақтың спектаклін апарған кезде барлығы таң қалып отырды. Бұл деген мынау саундрама шынымен де қазақтарға жақын екен деген сияқты. Құлагерді сол Панковтың өзі де келіп көрді ғой. Көрді. Бірінші көрген кезде қатты жылады ол. Қалай деді, менің мына жанрым неге жаңағы Қазақстанда өркендеп кеткен деген тақырыпқа келді. Қатты риза болған ғой, қатты риза болған. Өздері шақырды. Тағы бір сұрақ, жалпы еліміздің мына театр өнеріндегі жекеше өзі қолтаңбасын жасаған бұл Болат Атабаев, әсіресе Әуезов театрында жекелеген сахналық қойылымдардың ғана емес, жеке актерлардың да жұлдыз шақтарын ашқан сондай үлкен әрі тұлға еді. Иман саламат болсын. Осы Болат Атабаевқа қатысты қысқаша қозғалып өтсең, жалпы сенің өміріңдегі рөлі, оның театр режиссері ретінде, тұлға ретінде жалпы, сосын мына Құлагерге қатысты бағасын. Болат Атабаевтың менің өмірімдегі рөлі тек режиссер ретінде. Мен ол кісіні, мен оқуға түскен кезде Болат Атабаев жаңағындай саяси активный өмірі басталып кетті де, ол кісі академиядан кетіп қалды, содан Германияға кетіп қалды. Бірақ мен сырттай ол кісінің спектакльдері жайлы естіп жүрдік. Бірақ спектакльдерін көре алмадым. Жаңағы әрқашан ылғи кейбір кезде осы жазғым келетін соға. Бірақ ол кісіден қатты қорқатын да. Қатты қорқатын да. Бірдеңе деп айтып тастайтын сияқты, сөйлеп тастайтын сияқты. Бірақ бір жазбасын оқып қалдым. Стамбулдан Алматыға келе жатырмын деген. Ол операциядан кейін уже содан кейін кездесуге бір жағдай туындаған сияқты болды. Содан өзім сұрандым шәкірттер арқылы, Азамат Шарғын арқылы сұранып. Содан бір күні кездестік екеміз. Содан ол кісі кездестік, шай іштік отырып, соның жаңағы одан кейін қорқынышым барлығы басылды. Сонымен одан бір күні «Махаббат қызық молжылар» спектаклінің премьерасына келді. Содан көрді, ойын айтты. Көп мына жерін сол жібергенсіңдер, мына жерін етіп жібергенсіңдер, мына жерін деп сөйтіп кейбіреуі мақтады. Мысалға Толқын Нұрбекованың өнерін жаңағы Ұлан Болатбек, Дархан Сүлейменовтер жеке жеке атап тұрып бағалады. Сөйтіп ол кісі кетіп қалды. Құлагерді бірақ көргісі келетінін айтты да. Бірақ бізде Құлагер уже сезон жабылып жатыр. Құлагер келесі сезонда. Содан мен ойлаймын, енді Азамат аға бірдеңе сезді қойдым, содан Құлагерді қойып көрсетіп жіберейік деді бір күнге деді. Содан жігіттерге айтып, декорацияны бұзып, кешке спектакль «Махаббат қызық молжылар». Сағат әбеттің кезінде Құлагерді құрдығыздық. Көрерменсіз. Көрерменсіз. Актерлар барлығын съемкада анда-мында жүр, барлығын жинадық, шақырдық. Мынандай событие бізде Болат аға үшін, ойнайық деп жатырмыз. Болат аға үшін дегеннен кейін барлығы площадкаларын тастап келді. Ол кісі ренжіп, мен үшін театрды жұмыс істетіп, не керек осының барлығы, жалғыз өзіме бола Құлагерді қою деген не масқара деп жаңағы өзі сондай. Бірақ көрсетті деген не деп болса, егер сол кезде көрмей қалса, мүлде көрмей қалады. Көрмей қалады. Отпускіге шықтық, отпускіге шыққаннан қайтыс болды. Қайтыс болды. Сонда Құлагерді көріп отыр жаңағы барлығымыз тіпті залда, ана жерде Жәнібек Әлікен отыр, мына жерде жаңағы тағы да бір жігіт отыр, тағы сондай бір 6-7 адам ғана отыр. Әсия Бағдәулет, соны жаңағы бірге ілесіп көріп жатырмыз бәріміз. Келесі залда 50 орындықпен актерларға Болат ағамен кездесуге стол қойып, кәдімгі дайындап қойдық. Спектакль бітті, бірінші қатарда отырған. Спектакль бітті, заң шабылды, Болат аға осылай отыр.
10 минут отты осылай отыр. Қозған басын түсіріп алған. 15 минут отты. Актерлар уже жиналып-жиналып келіп алғанбыз жанына. Ана кісіні түрте алмай отырмыз. Аға, жүріңіз мына жаққа кездесуге деп айтуға шама жоқ. Сон бүйтіп отыр. Бір кезде бүйтіп басын көтеріп, бүкіл актерлар отыр. Алдында біз отырмыз, Азамат ағамыз. Бәріміз аузына қарап отырмыз, не айтады екен деп. Сон басын көтеріп шошып кетті өзі. Былай қарайды, артында бір қауым еді, мына жаққа бір қауым еді. Соны отырып, біраздан кейін өтті-ау қанша жүйріктер деді шынымен де. Деп бит басын шайқап, содан бір кезде мына жерінен көзінің жасы тамып, көзінің жасы кетті, көзінің жасын сүртіп. Мен бұл құлагер муза туралы екен, махаббат туралы екен деп жүрмін ғой. Ілияс Жансүгіров муза туралы жазған екен, махаббат туралы жазған. Сөйтсем бұл қазақтың жүйріктері туралы жазған екен ғой деді. Мәреге жете алмай кеткен жүйріктер туралы екен ғой деді да. Өтті ау қанша жүйріктер деп жаңа көзінің жасын ағызып. Енді былайша айтқанда өзі де сол бір енді құлагерлердің бірі ғой, сондықтан мен ойлаймын. Өзі де сондай құлагер тағдыр кешті. Ол кісінің сол кейін сол спектакльден кейін айтқан пікірін де тыңдадым мен. Оны сол әлеуметтік желіде жариялады. Өте жоғары баға берді шынымен де. Сен есімің ерекше айтып, Фархат Молдағали дейтін жаңа есім келіпті театрға деп. Жалпы қазір мемлекет басшысы мына театр өнеріне, кино өнеріне қатысты өзінің жолдауларында, өткен жақында ғана ұлттық құрылтайда Түркістанда да ерекше маңыз беріп айтты. Олардың жаңағы тек қана техникалық материалдық базасын қолдау ең бірінші бағытта. Екінші мынау шығармашылық үлкен бір белес театр өнерін жоғары деңгейге көтеру. Біздің қазақ театрлары әлемдік деңгейге жағдайы жетеді деген нәрселерді өзі де жиі барып тұрады. Қасым Жомарт Кемелұлы театрлар өте жиі барады. Осы жақында ғана біз Жошы дейтін қойылымда бардық. Сол кезде мемлекет басшысы келіп тамашалады. Жалпы енді алдағы кезеңдерде, алдағы уақыттарда өзінің бір енді жоба жоспарларыңды да бөлісіп отсаң, сонымен қатар мына жағдайға да пікір білдіріп өтсең, мәселен, осы Бөрте деген спектакль қойылды Дулат Исабековтің. Түркістан театры қойды. Қоғамда үлкен резонанс туғызды. Үлкен бюджет бөлінді деп, қателеспесем 275 миллиондай ақша шықты деді бір спектакльге. Ол спектакльді Бөртені сен көрдің ба? Көрсең қандай пікірің бар, ойың бар? Мен қуанам. Өйткені шынымен бізге театрға көңіл бөлетін кез келді деп ойлаймын. Коронавирустан кейін де халық театрға нөпірмен келіп жатыр. Халыққа жақсы біз дүние ұсынуымыз керек деп ойлаймын. Театрға Айнұр сияқты сондай ақша бөлдіріп алсақ, иә, менеджер болып сондай бөлдіріп алсақ, бұл үлкен жеңіс деп ойлаймын. Өйткені біз үлкен әлемдік деңгейге шығуға шынымен қазір бізде қадамымыз мол, жағдайымыз бар, ал қазіргі уақытта Мүсіреп театрында және жеке Шам театрында көркемдік жетекші қызметін атқарамын. Сондықтан Алла қаласа күздің алғашқы айында Шам театрында үлкен премьерамен ашамыз. Сонда сол жерде 3-4 осы сезонға арналған 3-4 спектакль бар қойылатын. Соларды жасаймын. Сонда Мүсіреп театрында Чеховпен үлкен дүние бастап жатырмыз. Одан бөлек енді қазір биыл академияда режиссерлік және актерлік курс қабылдадым. Курс қабылдап отырсың. Сондықтан, иә, рахмет. Сол жеке режиссерлік мектебінің алғашқы қадамдары ғой. Иә, сол бар. Содан кейін келесі жылдардан бастап мынау кино әлеміне қадам басып жатырмын көптеген әртістеріммен бірге. Сондықтан үлкен енді мен анжай коммерция болашақта үлкен кино жобалардың да маңайынан көруіміз әбден ықтимал. Иә, әбден ықтимал. Ықтимал емес, ол солай шешіл қабылданды. Сондықтан сондай үлкен жобалар, үлкен ойлар, мақсаттар, армандар бар. Соған енді жетуге талпынып жатырмыз. Барлық мүдде мақсатымыз қазақ өнерін әлемге таныту, тарихта қалдыру. Рахмет, Фархат. Үлкен қазіргі осы бір шын мәнінде бүкіл әлем оттан көйлек киіп тұрған кезең, өнер атаулыға түрлі көлеңкелер түсіп жатқан сәт, бір алмағайып шақ деп айтуға болады осы бір күндерді. Жалпы әлемдік геосаяси кеңістікте соның ішінде Қазақстан сол әлемнің бір кішкентай ғана бөлшегі. Бірақ осындай бір елде, мемлекетте үлкен өнерлер жасалып жатыр. Үлкен шығармалар туып жатыр. Өзің секілді
жүрөгү жалынды, үлкен жакшы азаматтар калыптасып келе жатыр. Алдагы вакытта өнөр бүкүл әлемдеги кыйынчылыктын баарын жоёт. Осы өнөр жолунда жылдызды сәтиң жогору болсун. Алдагы үлкен жобо жоспарларыңа толайым табыстар тилейбиз. Басың аман, бауырың бүтүн болсун. Бүгүнкү сыр сұхбатка арнайы вакыт бөлүп келгениңе мыңда бир рахмет. Құрметті телекөрермендер, осы мен жарты сағат Жанарбекпен бағдарламасы аяқталды. Даңқты жазушы Шерхан Мұртаза театр көп болса түрме азаят дейтін тәмсілі қалдырған. Қазақтың жалпы жанына сіңген үлкен қасиетті өнерлердің бірі бұл театр. Театрға келіңіздер, жандарыңызды тазартыңыздар, көрерменнің қатарын бірге көбейтейік. Амандықта, саулықта жолыққанша.